Ассаламу алейкум, қадыр мен жамағат. Сахабалардың мынандай сөзі бар екен. Пайғамбар, пайғамбарлық міндетін алып келген кездегі ең алғашқы естіген сөздеріміздің бірі «Әфшус сәлем». Сәлемді кеңінен жайыңдар. Бір-бірлеріңе сәлем беріңдер. Сәлемді өз араларыңда кеңінен насихаттаңдар деді. Сондықтан алдыңғы күнгі хадисте «Әссәләму алейкум» деген адамға он сауап, «Уа рахматулла» деген сөзін қосқан кезде 20 сауап, «Уа бәракату» сөзін қосқан кезде 30 сауаптың берілетіні жөнінде айтылды. Енді сәлем қалай беріледі жамағат? Алла есіресем хадисте айтады, имам Бұхаридің сахих жинағында сәлемді кіші бастау керек дейді. Кіші адам үлкен адамға сәлемді бірінші бастау керек. Ашшылық адам көпшілікке сәлемді бірінші бастау керек дейді. Және көліктегі адам жаяу кетіп бара жатқан адамға сәлемді бастау керек дейді. Сонда қадірмен жамағат, сәлемді көбірек берейік. Сәлемді арамызда кеңінен жаяқ. Кейбір сахабалар көшеге шығады екен, адамдарға тек сәлем беру үшін, хал ахуалын, жағдайын сұрау үшін. Сонда ағайындар, біздің қазіргі күнде де мұсылман жамағатына бір керекті бір нәрсенің бірі өз арамызда Алланың тыныштығын, Алланың сәлемін, Алланың амандығын өз араларымызда тарату, жаю. Алла баршамызға жар болсын. Субханак аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк, ва ахиру дуана ан алхамдулиллахи раббиль аламин. Аллаһу акбар.